Қауіпті кесел тағы 5 адамның өмірін жалмады. Олардың екеуі Алматы, біреуі Шымкент қаласының тұрғындары. Нұрсұлтанда қайтыс болған тағы біреу Ресей азаматы екен. Ал 5-шісі Маңғыстау облысында әскери қызметкер болған. Сонымен еліміздің аумағында қауіпті кеселден көз жұмғандар саны 25-ке жетіп отыр. Бүгін дерт жұқтырған тағы 50 шақты адам тіркеліп, жалпы індетке шалдыққандар 2,5 мыңға жуықтады. Алматы қаласы ауру жұққандар мен жыққандардың көшін бастап тұр. Осылайша дәрігерлер қалада екі бірдей қайғылы жағдайды хабарлады. Індеттің ілмегіне ілініп, марқұм болғанның бірі 75 жастағы қария. Науқастың бұған дейінде созылмалы аурулары болып, артынан онысы асқынып кетіпті. Ал екіншісі 63 жастағы әйел. Күйеуінің айтуынша соңғы аптада жөтеліп, қызуы көтерілсе де ауруханаға тексерілмеген. Сөйтіп жедел жәрдем жеткенше жан тәсілім етті. Қайғылы жағдайдың бірі Маңғыстау облысында тіркелді. Мұнда кеселден 40 жастағы әскери қызметкер қаза тапқан. Ол бір апта бойы үйінде ыстығы көтеріліп, ауруы шыдатпаған соң бірақ жедел жәрдем шақырыпты. Алайда ақ халаттылар ажалдан арашалап қала алмады. Анықталғанындай марқұм бұған дейін Ақтау қаласын дезинфекциялау жұмыстарына қатысқан екен. Өкінішке орай бір науқас 39 жастағы әскери қызметкер, Мұнайлы ауданының тұрғыны, 24 сәуірде бүгін қайтыс болды. Бұл жаңа Мұнайлы ауданында Батыр деген ауылдың да тұратын қызметкеріміз. Оның отбасы бүгінгі күні қазіргі таңда 5 баласы мен әйелі барлығы обследовательдік бізде госпитальге жатқызылып, қазір олардан анализдер алынып жатыр. Ал Нұрсұлтан қаласында көз жұмған 64 жастағы әйел Ресей азаматы екен. Ол 15 сәуірде ауруханаға жеткізілген бойда тыныс алу аппаратына қосылған. Сөйтіп бүгін таңертеңгі сағат 11-лер шамасында жүрегі тоқтады. Марқұмның дертті жұқтырғанға дейін де талай ауру болғаны анықталды. Сондай-ақ емі жоқ дерттен Шымкентте де бір адам ажал құшты. Дәрігерлердің айтуынша ол бұған дейін ауырғандармен қарым-қатынаста болмаған. Науқастың түскен күні 20 сәуір, кеше кешкі сағат 8:30-да коронавирустан көз жұмды. 22 жастағы тұрғын пневмонияның ауыр түрімен ауырған. Семіздікке шалдыққан азаматта қант диабетінің екінші типі де болған. Сондай-ақ өткір бүйрек жетіспеушілігі науқастың жағдайын мүлдем қиындатып жіберді. Ал Шымкентте 4 күн бұрын Ақтау қаласынан келген 68 жұмысшының үшеуіне жұқпалы вирустың жұққаны белгілі болды. Тағы 22 сәуір күні кері қайтқан 109 адам тексеріліп жатыр. Бұған қоса Air Астана әуе компаниясының 2 қызметкерінен де коронавирус табылыпты. Сонымен елімізде кеше түннен бері жаңадан COVID-19 жұқтырған 50 адам тіркелді. Оның басым бөлігі індет ошағына айналған Алматыда анықталған. Осылайша кеселге шалдыққан адамдардың жалпы саны 2,5 мыңға жетіп қалды. Дегенмен жұқпалы дертті жеңіп шыққандар да жетерлік. Олардың саны 600-ден асқанын айта кетейік. Салтанат Шырынхан, Бек Әбиев, Бейбіт Арғынбаев, КТК.